Саламатсыздар ма? Бүгін мен кекс жасап көрсеткелі отырмын. Бұл кекске керек бізге 300 грамм мен илеп дайындап алдым. 3 жұмыртқа, 150 грамм маргарин, 250 грамм қант, және твор 270 грамм. Сонымен қатар жаңағы қамырды қопсытқыш, ванилин. Мына ірімшігім мынандай ірі, сондықтан мен қазір мына сүзбемен сақтап аламын. Қазір қант пен майды араластырамыз. Енді творогымыз саламыз. Енді ұнымыз саламыз. Жақсылап араластырдым. Енді қазір формасына салып духовкаға пісіремін. Менің формам силиконовый емес, сондықтан ішін маймен майлап, маргаринмен ұн септім. Енді қазір саламыз. Енді духовкаға 170 градусқа қойып, 1 сағаттай пісіремін. Кексім пісіп жатқан кезде мне шоколадтан сумочка жасадым. Көршілеріме жаңа жылға жасадым. Кексіміз пісті.